армысыздар, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар студияда Аялым Сансызбаева, сурда дұрмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Туристік маусым таят. Алакөл аймағында Үшарал Нұрсұлтан Үшарал әуерейсі қайта жанданды. Мемлекеттік қызметке халық талабы күшейіп келеді. Сапаға наразы тұрғындардан бұлтыр 119 өтініш түскен. Спорттағы серпін. Байдарка және каноеде есуден жерлестеріміз Токио Олимпиадасына жолдама алды. Туристік маусым таят. Үшарал әуежайында Үшарал Нұрсұлтан Үшарал әуерейс қайта жандан. Бүгін Айдындала көл Елордадан осы жылғы алғашқы шағын қабылдады. Енді бұл бағытта шақтар 6 ай үзілсіз қатынайды. Қазір Нұрсұлтан Шарал бағыты бойынша Қазақ Эйр әуе компаниясының ұшағы келіп қонды. Ол аптасына 4 рет қос аймақ арасында қатынайтын болады. Билет құны 16 мың теңге. Әуе көлігіне келетін болсақ, ол Канадаға тиесілі. Шуы төмен, ұшу жылдамдығы жоғары. Сондықтан Елордадан Айдынды Алакөлге 1,5 сағатта ұшып келіп жатыр. Ел астанасынан ауданға 18 жолаушы келді. Өткен жылдан бері тоқтап, қайта жанданған әуе қатынасына тұрғындар дән риза. Қыстай бұны самолетті тостық, қолымыз жетті жаңадан. Өте комфортны екен, жақсы жайлы. Машинамен келдік, пойызбен келдік. Ол бәленбай уақыт жүресің, бәленбай сутқы жүресің. Амында жақсы 2 сағатқа жетті, келіп алдық. Рахмет. Осы самолет ұшырғандарын компанияларға. Пандемияға байланысты Үшарал әуежайында келушілерге санитарлық талаптарды сақтау міндеттелген. Әрбір жолаушы медициналық бақылаудан өтеді. Ешбір тұрғыннан ПЦР тест талап етілмейді. Бүгінде мұнда Нұрсұлтан қаласынан бөлек Алматыға да ұшақ қатынауда. Билет құны 15 мың, ал Талдықорған мен ара 8 мың теңге. Оларды тұрғындар онлайн және авиакассалардан сатып ала алады. Баға республикалық бюджеттен бөлінген субсидияға қарай тұрғындарға қол жетімді. Жыл бойы рейстер тоқталмайды. Қазіргі кезге есек, енді қазір туристік сезон басталады. Туристік сезон басталған кезде енді демалатын демалушылар өте көп болады. Реконструкция бойынша конкурсіне процедуралар жүріп жатыр. Әлі ремонт қашан басталатын конкурс біткеннен кейін анықталады. Искусственный взлетный полоса дейді, полосаға ремонт полностью биыл сол мақсат бойынша ремонт басталу керек полосаға. Алакөл ауданы туризмі түлеген мекен. Шомылу маусымында жағалауы күніне 3 мыңға тарта туристі қабылдайды. Былтыр 800 мыңға жуық тұрғын келіп демалды. Бұдан бөлек 15 жаңа демалыс орны қолданысқа берілді. Бүгінде олардың жалпы саны 264-ке жетіп отыр. Жыл санап айдын маңайын жаңғыртуға баса көңіл бөлінуде. Мәселен, қазірде жағалаудағы жарқабақтар нығайтылып жатыр. Құрылыс жұмыстары осы жылдың қарашасына дейін жалғасады. Қазірден санның 25% дайын. Алакөлдің ақши жағалауында 10, ал Көктүма аумағында 3 шақырым жар нығайтылады. Жүргіншілермен велосипедке арналған жол салынады. Ол үшін бюджеттен 6 миллиардқа жуық қаржы қарастырылған. На данный момент у нас осталась забивка труб. Құрылыс жұмыстары өткен жылы басталған. Құрылыс материалдарының сапасына баса көңіл бөлдік. Бұл маңызды. Құбырлар Ресейден әкелінеді. Қазір алаңда 40-қа жуық адам, 30 бірлік техника жұмыс істеп жатыр. Тағы да көліктер әкелініп, жұмысшылар тартылады. Алматы облысында туризмді дамытуда оң істер атқарылуда. Бір ғана Алакөлге туристер ұшақтан бөлек темір жолмен де тез жетеді. Аз уақытта Талдықорған Өскемен автожолы жасалса, демалушылар саны артпақ. Айта кетейік, биыл ауданға 1 миллионға тарта турист келеді деп күтілуде. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, жетісу арнасы, Алакөл ауданы. Алматы облысында биылғы егіс алқабы былтырғымен салыстырғанда 2 мың гектарға артып отыр. Бас аяғы 970 мың гектар алқабы ерілмек. Жалпы дала жұмыстары мамыр айының соңына дейін аяқталады. Бүгінгі күні дәнді дақылдар 251 мың гектар жерге себілді. Жоспар 96% орындалып отыр. Қант қызылшасы осы жылы 16 мың гектар жер болса, оның 13 мыңы егілді. Ал жүгері мен майлы дақылдар бойынша меженің жартысынан көбі орындалған. Өткен жылы су тапшылығына байланысты күріш алқабы едәуір
әжептәуір қысқарғанымен орнына әлеуметтік маңызы бар дақылдар себілген. Сондай-ақ дизель отынымен қамту мәселесі 100% қамтылды, дейді жауаптылар. Нарықтан 10%-ке төмен бағамен беріліп отыр. Осы күнге дейін шаруалар 4-ке 2 мың тонна сұйық отын алып үлгерген. Жалпы мемлекет қолдауын шаруалар оңтайлы қолданып жатыр. Кеңдала бағдарламасы арқылы 92 қожалық 1-де 3 миллиард теңгеге жеңілдетілген несие алып дала жұмыстарын жүргізіп жатыр. Одан бөлек. Мемлекет қолдауы жағынан келетін болсақ, биыл облыстық бюджеттен, және республика бюджетінен 8 миллиард 400 дейін егін шаруашылығына бөлінген. Бұл жаңағы 1,5 миллиарды ол тұқым шаруашылығына бөлінді. Бұл жұмыстар қазір басталды, біз төлеу бастадық. Мына егін шаруашылығынан бүгін күнге мына тыңайтқыштарға 350 миллиондай ақшадай уже игеріп төледік шаруа қожалықтарға. 50 миллиондай бұл мына гербицид, пестицидтарға бөлдік. Халықтың мемлекеттік қызметке деген талабы күшейіп келеді. Өткен жылы сала агенттігіне қызмет сапасына наразы тұрғындар 119 өтініш түсіпті. Оның жартысына жуығы оң шешімін тапқан. Мамандар ақпарынша, шағымдардың дені жер қатынастары бойынша. Кісідегінің кілті аспанда, еңбекші қазақ ауданындағы есік береке серіктестігі пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензияны алу үшін 1,5 жыл күткен. Жергілікті атқарушы органдар бейғамдығынан жеке кәсіпкер Рустам Жошқынов жұмысын жүргізе алмай сергелденге түскен. Я принял решение обратиться. Мен Алматы облыстық мемлекеттік қызмет істер департаментіне еңбекші қазақ ауданының жергілікті атқарушы органдарының лауазымды тұлғаларының әрекеттеріне қатысты өтініш білдірдім. 1,5 жыл жүгіріп ала алмаған лицензия департаментінің көмегімен 15 жұмыс күн ішінде қаралды. Рахметімді айтамын. Арызды қарау барысында біз әртүрлі мемлекет органдарға сұраныс жолдадық. Олардан жауап келді, тиісті. Сол алынған жауаптарға сәйкес бұзушылықтардың анықталғандығы көрдік. Қорытындысында жауапты тұлға тәртіп жауапкершілікке тартылды. Заңды тұлға өзінің лицензиясын алды бүгінгі күні. Мемлекеттік қызмет істері департаментіне негізінен жер қатынастары, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау, сәулет пен құрылыс саласына қатысты шағымдар көп түседі. Мәселен, 2020 жылы 28 арыз берушінің бұзылған құқықтары қалпына келтірілген. Биыл жүгінгендер саны одан көп. Бұл тұрғындардың құзырлы органға сенімі артқанының айғағы. Бірінші кезекте қандай да бір азамат ол жергілікті жерде аудан қала әкімдігіне барады. Өз шағыммен. Сәйкесінше ол жерде өзіне қатысты не ақпараттар алмағаннан кейін, сәйкесінше өздерінің берген арыздарына дұрыс жауап алмағаннан кейін, не болмаса мемлекеттік қызметкерлер тарапынан әдеп кодексі талаптарының бұзу фактілерімен кездескеннен кейін бізге шағымдануға мәжбүр болады. Өйткені біз енді құзырлы органымыз, біз өз тарапымыздан олардың құқығын қорғаймыз. Жалпы арыз шағымдар 15 жұмыс күні ішінде қаралуы тиіс. Ал тексеру жұмыстары қажет болғанда, немесе өзге де органдардан қосымша ақпарат жинау қажет болғанда, мерзімі 10 жұмыс күніне ұзартылады. Меруерт Қыдырбайқызы, Елдана Сәрсенбаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Елімізде цифрлық теңге қолданысқа енгізілуі мүмкін. Нақтыласақ, жоба жылдың екінші жартысында пилоттық режимде жұмыс істейді. Ұлттық банк төрағасы Ерболды Саевтың айтуынша, зерттеу жұмыстары жүйе тиімділігін көрсеткен. Сондықтан қолданысқа қатысты жол картасы әзірленді. Цифрлық валютаны енгізу бастамасы 5 мамырда жарияланған. Жоба ақша кредит саясатына, қаржылық тұрақтылыққа және төлем қызметтер нарығын анықтауға мүмкіндік бермек. Алматы облысының 2200 гектардан аса жері бақ, оның ең негізгісі помология. Эксперименттік алаңда ғалымдар бас қосып, дөңгелек үстел өткізді. Шетелдік және отандық селекциядағы жеміс-жидек дақылдары мен жүзімнің гендік қорын сақтау және кеңейту мәселесі қаралды. Игі шараны Қазақ жеміс көкөніс шаруашылығы ғылыми зерттеу институты ұйымдастырды. Мынау помологиялық бақ елде жалғыз. Сонау 1937 жылы құрылған, екінші дүниежүзілік соғыс жылдары да жұмысын тоқтатқан емес. Қазір мұнда жеміс-жидек дақылдары мен жүзімнің бай коллекциясы жинақталған. Гендік ресурсы стратегиялық құнды. Оны әртүрлі табиғи климаттық жағдайда өсіріп, энергия үнемдейтін сорттарды жасауға пайдалануға болады, дейді институт ғалымдары.
Томопомологический сад нам нужен. Біз барлық сорттарды, соның ішінде репродукцияланған сорттарымызды жоғалтпау үшін помологиялық бақ ауадай қажет. Салтанат, Зайлиская, Зарялатау, Юбилейная сияқты сорттарымыз сұранысқа ие. Қазір біз оны бағбандардың тапсырысы бойынша көбейту үшін жұмыс істеп жатырмыз. Помологиялық бақты сақтау өте маңызды. Өйткені генофондты сақтамай, біз одан әрі жұмыс істей алмаймыз, дамымаймыз. Менің ойымша, біздің сорттар дәмі, тұрақтылығы, түсі бойынша шетелдіктерге қарағанда әлде қайда жақсы, өйткені біздің климат ерекше дәммен түс береді. Баққа да бап керек. Бұл өсімдіктердің гендік қорын, коллекциясын сақтап, күтіп ұстауға қомақты қаржыға жет. Оған институттың шамасы жетпейді. Десе де кейбір мемлекеттік бағдарламалар аясында азынаулық қаржымен бақты ұстап отыр. Бірақ бұл жеткіліксіз. Сондай-ақ помологиялық бақтың жері де өзіне тиесілі емес. Мемлекет жалға алған. Демек, 80 жылдық ерекше коллекцияның жоғалу қаупі бар деп дабыл қағады мамандар. Мы находимся с вами в помологическом. Қазір біз институттың помологиялық бағында тұрмыз. Мұнда жеміс-жидек дақылдары мен жүзімнің негізгі коллекциясы шоғырланған. Және селекциялық жұмыстар жүргізілуде. Біздің бақшаның гендік қоры бай. 1700-ге жуық шетелдік және жергілікті селекция түрі жинақталған. Біздің міндетіміз жоғары деңгейге көтерілу. Өйткені гендік қорды жоғалту өте оңай. Бірақ мемлекет қолдаса оларды сақтап, одан әрі түрлерін кеңейте түсуге мүмкіндік болады. Помологиялық бақты сақтау үшін оған ұлттық мәртебе беру керек. Бұл ғылыми қоғамдастық пен сала мамандарының пікірі. Дөңгелек үстел барысында қатысушылар питомниктің негізгі проблемалары мен көп жылдық дақылдардың гендік қорын сақтаудың әлемдік тәжірибесін талқылады. Бақты жандандыру бойынша іс-шаралар жоспарын анықтады. Сондай-ақ оған Қазақстан Республикасы ұлттық мәртебесін беру туралы қолдау хат жобасын дайындады. Алмат Хамид, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Енді ғарыш әлемі мен жаһан жаңалықтарына ойыссақ, бүгін жерге 118 метрлік астероид жақындайды. Биыл әлемде ғарышқа алғаш рет ағаштан жасалған спутник ұшырылады. Бүгін жерге 2015 KJ-19 астероиды жақындайды. Бұл туралы NASA ұйымы хабарлады. Көлемі футбол алаңындай болатын астероид жерге ең жақын саналатын 5,8 миллион шақырым қашықтықта ұшады. Ғарыш денесінің ұзындығы 118 метр шамасында. Жылдамдығы секундына 23 шақырым, ал сағатына 82 мың шақырым жылдамдықпен қозғалады. NASA аспан денесінің көлемі де, оның жерге дейінгі қашықтығы да планета үшін қауіп төндірмейді деп мәлімдеді. Биыл әлемде алғаш рет ғарышқа ағаштан жасалған жер серігі ұшырылады. Бірегей жобамен финляндиялық компания айналысып жатыр. Мақсат – ағашты экстремалды жағдайда қолдануға бола ма, жоқ па соны тексеру. Спутниктің көлемі шағын 10 сантиметр ғана, пішіні 4 бұрышты. Аппаратта орбитаға зымыран тасығыш алып шығуы тиіс. Ұшыру жыл соңына жоспарлануда. Жаңа Зеландиядағы айлақтан ғарышқа аттанады. Италия астанасы Римде көшеге пицца автоматтары орнатылды. Құрылғыда 4 түрлі салма ұсынылады. Кез келген адам соның бірін таңдап, дайындалу барысын өзі бақылай алады. Сөйтіп тамақ небәрі 3 минут ішінде әзір болады. Автоматтарға қатысты тұрғындардың пікірі қағы жарылды. Біреулері мұны керемет идея десе, басқалары аппарат жергілікті мейрамханалар үшін бәсекелес болып, тамақтану орындарының жұмысына кері әсер ететінін айтады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Елде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 353 мыңға жуықта. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, індеттен 4017 адам қайтыс болды. Дәрігерлер 310 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосқан. Індетке қатысты әлемдік ақпар күн сайын өзгеріп жатыр. Қазірге COVID-19 вирусы 222 елде тіркелген. Ал елдегі эпидахуал көңіл көншітпейді. Өйткені республикамыз вирус жұқтырудан әлем бойынша 51-ші орында. Соңғы тәуліктің өзінде 2549 адам қауіпті індеттің ілмегіне іліккен. 15 мамыр халықаралық отбасы күні елдің дамуы мен келешегінің өлшемінде осы бір шағын ошақтың алар орны айрықша. Талдықорғандағы Көлбаевтар әулеті үшін бұл күннің маңызы зор. Ширек ғасырға жуық отасып, 8 бала өсіріп отырған үлкен ұяның береке бірлігі, тәлім тәрбиесі өзіндік қалыптасқан қағидасы бар.
Отан отбасынан басталатынын ескерсек, алдымен сол отанды құрайтын отбасы мықты болуы шарт. Көлбаевтар әулеті осы қағиданы берік ұстанып келеді. Шағын мемлекеттің құрылғанына биыл 23 жыл. Ырысымен ынтымағы ұйыған шаңырақ бүгінде ұлағатты ұрпақ тәрбиелеудің өзіндік үрдісін қалыптастырған. Сол көп болсаң, Құдай нәсібіңді өзі береді деп айтатын апамыз сол. Әр баланың өз нәсібі, дүниеге бала ұл болсын, қыз болсын келіп отса, артынан кейін міндетті түрде бір қуанышы, бір жақсылығы болады. Сосын енді әрине көп бала болғаннан кейін бұлар көп балалар бір-бірімен өздері бауырмашылық өседі. Көлбаевтар отбасы бүгінде көпке үлгі, көп балалы. Мәрлен мен Сәуле шаттықты шаңырақта 8 бала өсіріп отыр. Ол қыздарын жастайынан еңбекке баулыған 5 ұл, 3 қыздың әрқайсының үйде өз міндеті бар. Бірі ас үйдегі іске көмек етсе, ендігісі түздегі шаруаны қолына алады. Балалардың әрқайсының өзінің міндеті бар. Әрқайсы маған көмектеседі. Бәрін бірге ақылдасып жасаймыз. Әрине балалардың көп болғаны жақсы, ешқандай қорқыныш жоқ. Отбасының берекесі болса, денсаулық болса, әрине жас қыздарға, жас келіншектерге. Әке ұл, ана ұлт тәрбиелейді. Отағасы да, отанасы да бала тәрбиесіне ерекше мән береді. Әсіресе мереке мейрам кездері салт-дәстүрдің сақталуы, балалар оны біліп, көріп өсуі керек дейді отанасы. Сонда ғана балапан ұяда көргенін тәлім етпек. Ал үлкенге құрмет, кішіге ізет, әулеттің басты ұстанымы болып қалыптасқан. Үлгі тұрар тұлған кім деп сұраса, ойланбастан сол сәтте әке дерем. Әке деген көк аспан ғой сабырлы, сол мінез бен көркем әрі қадірлі. Әке деген биік тұрар бәрінен бұл шындықты мойындайды барлығы. Қамшат Мұхамеджан, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Байдарка және каноэ есуден Светлана Усова Токио Олимпиадасының жолдамасын жеңіп алды. Таиландта өткен Азия аймақтық біріншілігінде жерлестеріміз 500 метр қашықтықта мәреге бірінші келді. Светлана Усованың жасы 21-де, байдаркада және каноэде есумен 10 жылдан бері кәсіби айналысады. Еліміздің бірнеше мәрте чемпионы, Азия біріншілігінің жеңімпазы, халықаралық турнирлердің жүлдегері атанды. Жуырда Паттайяда өткен жарыста бас жүлдені жеңіп алып, Токио Олимпиадасының жолдамасын қанжығасына байлап келді. Ол бұл бәсекеде өскемендік Маргарита Тарлаповамен жұп құрап өнер көрсетті. Планируем попасть в финал. Олимпиада ойындарында алдымен финалдық кезеңге шығуды мақсат етіп отырмыз. Егер осы ойымыз жүзеге асса, медаль алуға мүмкіндік туады. Мен жүлдегер болуға барымды саламын. Маған сенген жанкүйерлерімді қуантуға тырысам. Светлана Усова жетісулық спортшылар қатарында Токио Олимпиадасының 9-шы лицензиясын жеңіп алды. Оның бұл жетістігін облыстық спорт басқармасы жоғары бағалап отыр. Осыған байланысты сала басшысы Нұрбақыт Теңізбаев Светлана Усованы жаттықтырушысымен бірге қабылдап, сый құрмет көрсетті. Ол атлеттерімізді үнемі қолдайтындығын жеткізді. 9 жолдама алған спортшыларымыздың барлығы үміткер олимпиаданың медальдарына. Қосымша қазір тағы да бізде 3-4 жолдама толықтырылады деп ойлаймыз, соны жоспарлап отырмыз. Біздің спортшыларымызға сәттілік тілеп, қазір тек қана жаңағы сан жағынан емес, сапа жағынан да олимпиадада жақсы көрсеткіштерге ие болады деген ойдамыз. Светлана Усова 20 күндей Іле ауданында дайындалады. Маусымның 5-і күні Беларусь елінде кеңейтілген оқу-жаттығу жиынын өткізеді. Сол жақтан тікелей Токио Олимпиадасына аттанатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Ақсу ауданы Нұрсұлтан Есеболатов ауылында көкпар тартысы өтті. Ұлт спортын ұлықтаған дәстүрлі шараға облыстың ең мықты 50-ге тарта көкпаршысы қатысты. Нақ осы жарыста Ақсу ауданының жаңа құрама командасы жасақталды. Дәстүрлі көкпаршылар бәсекесіне жылда 100-ден аса спортшы қатысатын. Биыл елдегі эпидахуалға байланысты олардың саны 50-ге қысқарыпты. Жарыста аудандық мешіт орталығы ұйымдастырып отыр. Карантин ережелерін сақтай отырып, ұлттық өнерімізді ұлықтау үшін осында шешімге келдік дейді. Сонымен қатар жастар арасында кеңінен насихаттау парыз екендігін айтады. Балдарымызды ат спортына жақындату, өйткені қазіргі соңғы уақыттарда бәріміз білеміз, балдарымыз компьютердің аясында, яки болмаса тағы да басқа дүниелерге жақын болып жатыр.
шүкір Алла, қазір мына соңғы уақыттарда осы ат спорты және де басқа да спорттық шараларды ұйымдастырудың арқасында осы спортқа бейім жастарымыз көбейіп келеді. Осы мақсатта иншаллах осындай ұлттық спорттарды өткізіп жатырмыз және бір мақсатымыз осы ұлттық мерекелерімізді, айттарымызды халықтың арасында кеңінен дәріптеу. Дархан Құдияров аудан құрама командасының белді ойыншыларының бірі. Жастайынан көкпар тартады. Көптеген облыстық жарысқа қатысып, жүлдегерде болды. Осы турнирге де сүлік қарасын арнайы жаратқан. Өзі де тыңғылықты дайындықтан өтіп, спорттық бабында келген. Бәсеке басталғаннан аянбай топқа кірді. 30 гел тартатын серкені емін-еркін көтере білген Дархан ең көп салым салғандардың қатарынан орын алды. Оның мақсаты осы ұлттық өнерімізді дамытып, жастарды көкпар ойынына тарту. Өзіміз қапаларсан Қызылжар ауылынан келдік осы додаға. Дайындық ойдағыдай, бұйырған салым салып жатырмыз. Сол облысқа осы район оларында районның атынан шығып шауып жатқан жайымыз бар. Бұл ат қазір 7 жаста. Бүгін бірінші көкпары бұйыртқан салым салдық, аман есен. Әлде енді бұйыртса салымда жетеміз деген ойдамыз. Жарыс тартысты өтті. Оған Ақсу ауданының үздік деген көкпаршылар келді. Сонымен қатар Сарқан Ескелді аймағы мен Талдықорған қаласының да білікті жігіттері қатысты. Жалпы көкпар болғандықтан болсында аттың бабы келіскен, дайындығы жақсы спортшының ғана қанжығасы майланады дейді мамандар. Қазір жаппай көкпарда бізде мына қапалар асан, қазір жақсы дамып жатыр ол жақта да. Демеушілер бар, жиі болып тұрады көкпар. Біздің енді Ақсу ауданы Аллаға шүкір деп айтуға болады, Құдайға шүкір, мұны жақсы келе жатыр. Бұйырса үлкен деңгейде жетеміз 1-2 жылда деген үмітіміз бар. Назарсын ережесі жетектеу жоқ, таза жалан тақымын тартады, ат айландыру деген ондай жоқ, мақты жігіттер отады. Бұл жарыс Ақсу ауданының көкпаршылары үшін іріктеу болып есептеледі. Сайыс соңында осы аймақтың жаңа құрама командасы жасақталды. Олар енді алда өтетін облыс біріншілігіне қатысатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Біздегі ақпарат осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше.